Мен жас сарбаз 5 А сыныбының оқушысы Амантай Жәніке. Мен өз арғы атам туралы айтқым келеді. Менің арғы атам Ахан Жұмабаев. Ол 1919 жылы 12 қыркүйекте дүниеге келген. 1941 жылы қызметке шақыру уақыты болған. Ол Семей қаласында қызметке шақыру орны болған. 1941 және 1945 жылдары ол Отан соғыста болған. Отан соғыста орденмен марапатталған, екінші дәрежеден құрылған. 1978 жылы ол мерейтойлық медальмен марапатталған. 60 жылдық қызметі әскерге болған. 1988 жылы ол мерейтойлық медальмен марапатталған. Жоғарғы идиом болған.